Асия, қымбаттым менің. Екеумізді тағдыр айырғалы екі айдың жүзі өтті. Сенің қайда екеніңді білмейім, бірақ әрдайым қасымда тұрғаныңды сезгендей боламын. Бұл хатымды да оқырсың. Осыдан 15 жыл бұрын бір әйел алып келген. Сағидың баласы дейді. Аты жөнін сұрадың ба? Абылай ғой деймін. Абылай? Мүмкін сен бізге барып тұрарсың, а? Еуропаны аралайсың, қыдырасың, демаласың, әке. Шешеңді қалай жалғыз қалдырам? Соны ойладың ба? Ал балаларым, әрдайым есте сақтаңдар. Өлімнен ұят күшті. Ажал келіп тұрса да, ар намыстарыңды сақтаңдар. Әке, соғысқа бармашы. Құлыным, аман есен оралам. Рас па? Рас. Өде берем. Әке! Мынаны сізге әскери комитет жіберді. Неге сізден? Мынаны да. Әкеміз батыр емес пе? Неге орденін лақтырып жібердің? Таптым! Кәне! Міне! Жарайсың! Маған ордені керек жоқ, маған тіреке керек, қол жоқ қолса да. Асия, қымбаттым менің. Бәрі де күні кешегідей көз алдымда. Мені Алматыға оқуға аттандырғаның есімде. Жүк машинасы мені алыстағы беймәлім қалаға ала жөнелді. Сенімен қоштасқанда екі жылдан соң артымнан келеріңді білмеп едім. Сіз айтып жібермейсіз бе, университетке қалай барсам екен? Вокзал алаңына шығасы да университетке дейін бұрылмайтыққа жүре бересіз. Вокзалдың алдымен бе? Иә, түзу жүре бересің. Рахмет.
бізге ауыл балаларына Алматы өте үлкен қала болып көрінді. Онда ол ерекше жайлы, әрі тыныш, жап жасыл, әрі күн шуақ деді. Бар адамдар ашық жарқын, және қайырымды болатын. Біз аш жалаңаш ауылдардан келген соғыс жылдарының балалары оқуға құмарттық. Жоғары білім алғымыз соғыстан кейінгі жаңа мүмкіндікке жеткіміз келді. Қаншама қиындыққа қарамастан кеудеміз үмітке толы еді. Әрі өз күшімізге сендік. Обал болды ғой мына ауыл. Мынаның бәрі төгілді ғой. Социалистік реализм әрбір журналист үшін негізгі түсінік болуы қажет. Араларыңда социалистік реализмнің негізгі принциптерін айтып беретін адам бар ма? Меніңше бұған Мәди Ралинсында ақылды студент жауап бере алатын сияқты. Өтінем, Мәди. Социалистік реализмнің негізгі принциптері. Бірінші, халықтық. Очерктеріміздің негізгі кейіпкері қарапайым халық арасынан шыққан адам болу керек. Екінші, партиялылық. Өз очерктерімізді идеямыздың айқындығы мен болашағымыздың жарқындығын жазуымыз керек. Үшінші, айқындық. Очерктерімізде еліміздің тарихи материализмге негізделген экономикалық дамуын баяндауымыз керек. Жарайсың, Мәди. Жауабың орынды болды. Рахмет. 55-ші жылы мен 4-ші курсқа өттім. Әсия онда хореографиялық училищеде бір жыл оқып тастаған. Сағи ауыл шаруашылығы институтына түскенімен бірінші семестрден өте алмады. Әскерге алғанша екі ай менімен бірге жатақханамда жатты. Міне, Әсия. Әсия, сен қалай өзгеріп кеткенсің? Мен сені танымай қалдым. Ал мен сені бірден таныдым. Жарайды, онда біз кете берейік. Жүр, Әсия. Жақсы ба? Ол кезде мен 7-ші автобусқа жиі мінетін. Жатақханадан университетке дейін 4 аялдама еді. Алайда мен кейде өз аялдамамнан түспей, әрі өтіп кететін. Хореографиялық училищені бір көру үшін. Сырт көзге мойындағым келмесе де, іште оны тағы көрсем деп жүрдім. Сосын бірде оны көрдім. Жай, паркке барып келе жатырмыз. Әсия, қалың қалай? Жақсы, өзің қалайсыз? Жақсы. Қыдырдық. Әсия көркей паркіне барып көрмеген екен. Мен қазір шығам. Қайда кетті? Шығарып салмай-ақ қой. Сау болыңдар. Тезірек. Қыдырыңыз, қыдырыңыз.
Сау бол. Мәди? Е? Сіз Мәдисі ғой? Е? Мұна сізге. Кімнен? Әсиядан. Ударник кинотеатрына сағат алтыда кел, Әсия. Қалай жағдай? Сәлем, бір жаққа кетейін деп жатырсың ба? Иә. Немен тағып жатырсың? Әсия жазды. Бірдеңе болып қалды ма екен? Маған жазған шығар. Кімге жазған? Білмеймін. Бірге барып көрейік. Мұнысы қызық екен. Жайдан жай жазбайды ғой. Жүр. Сәлем. Сәлем. Киноға барамыз ба? Қандай кино? Жақсы фильм. Мен екі билет сендерге алдым. Ал мен біраз сабаққа дайындалуым керек. Жақсы, көріскенше. Әсия, Әсия, бер. Тоқташ, Әсия. Мә, билет. Сендердің араларыңда не болып жатқанын түсіндім. Мен сендерге бөгет жасамаймын. Сау бол. Сағиды ренжітіп алдық ау деймін. Оған менің кінәм жоқ. Ол маған бауырым сияқты. Кешір. Бәріне мен кінәлімін. Ол сен сүйеді. Ал сен үшін. Мен де сен сүйем. Не істейміз? Білмей. Бақытты болыңдар. Мен үйге кеттім. Сағи. Ұятсыздар ай, тұрған жерлерін қараш.
Әксия, не болды? Аяғымды шығарып алдым, бәдем ауырып тұр. Ай, байқа. Кел, тұра аласың ба? Көтеріп жүресің бе? Иә. Сені күнде осылай сабағыңнан әкеліп апартырам. Жарай ма? Күнде үйге осылай апартырасың ба? Күнде. Ой, ананы қара. Ақ дейін. Мынау саған. Рахмет. Қалың қалай? Жақсы. Жүр кеттік. Қайда? Қыдырамыз. Ауа райы қандай тамаша, жүрсеңші. Сабағыңды кешке оқисың, а? Жарайды. Қалай тұрайым? Күрімде? Маша апай. Жүр, терезеден кірейік. Жарайды. Біз келдік. Кеш жарық. Күнде кеш жарық келетін болды. Алманың бәрін теріп алмайсыңдар ма? Тұра берсін, әдемі ғой. Балалық шақтың иісі шығады. Қызықсың, біздің жақта алма жоқ қой? Ауылын сағындым. Иә, мен де. Жақсы, мен үйге кірейін. Жарайды. Мен сені сүйемін ғой. Ертең келем. Жарай. Біздің анамыз
56 жылы әкеміз қаза тапқан соң 12 жылдан кейін өмірден өтті. Ол кісіні ауыл шетіндегі ағайындастар зиратына жерледік. Сағида жерлеуге армиядан келді. Шешеміздің басына шағын құлпытас орнаттық. Сосын қасына тура сондай белгі қойдық әкемізге. Соғыс батыры Абылай Ералинге. Өмірдің қиылы сәттері кейде еркімнен тыс өз алдыма елестейді. Сол жылдардың жұпыны тіршілігі сияқты біздің отау құрған студенттік тұқиымыз да қарапайым өтті. Мынау саған тартқан сыйым. Ішінде не бар? Ассалаумағалейкум, ата. Ағалейкум, сәлем. Құсың құтты болсын. Ата, келіңіз. Дастарханға келіңіз. Жоқ, рахмет, батамды берейін. Шаңырағың биік, босағаң берік болсын. Екі жас бір-біріне серік болсын. Тату тәтті өздерің ұзақ жаса мәңгілік махаббатың берік болсын. Аллаһу акбар. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңдар. Танаш. Мына дипломдағы бағаларына қарағанда өз мамандығының хас шебері болады. Өздеріңде қараңдар. Коммунистік партия тарихы 5, ғылыми коммунизм 5, барлық пәндерден алған бағасы 5, және 5. Сол үшін саған дипломыңды табыстауға рұқсат ет. Құттықтаймын сені, Мәди. Бірақ ең басты сыйлық жаныңда отырған аруыңның саған сыйлаған жүрегі. Маған 5 қоясыз ба? Әрине. Бірақ ол үшін маған некені куәландыратын кітапшаңмен келуің керек. Еліміздің тұрғындар санын көбейтіңдер. Біз Американы қуып жетіп, басып озатын болайық. Әрине. Басып озамыз ба? Иә, озамыз. Озамыз. Бақытты болсын. Алып қояйық. Сәлем. Сағи. Құтты болсын. Тұр. Тойларың құтты болсын. Қасым, құттай. Келгенің жақсы. Отыр. Жоқ, ана жаққа барып отыр. Анда отыр. Алып қояйық. Мәди Әсия, бір ауыз тілек айтайын. Анамыз осы қызықты көре алмады. Жүрегі жарыла қуанар еді. Анамыздың арманы орындалып, әкеміз сияқты батыр болсын. Қазақта ондай салт жоқ дейді. Айтса айта берсін. Балаға міндетті түрде әкеміздің атын қойыңдар. Абылай болсын. Мен екеуіңе бақыт тілеймін. Шын жүректен. Әсия, Мәди, алып қояйық сол үшін. Рахмет. Бүгін бе? Білмеймін, мүмкін жиналысқа ертең жиналармыз. Ал,
жүр келей. Саған не болды? Неге іше бересің, а? Одан да шай ішпейсің бе? Өзім білемін не істесем де. Ішем бе, ішпеймін бе, мен сияқты керзетпен... Жүріп көрші үш жыл бойы. Көререм не боларына. Жылы жерде отырсың журналист болып. Не? Үкімің жүрмейді маған. Мені бүйтіп ұятқа қалдырғанша келмеуің керек еді. Қандай ұят? Сонда тойыңда есің бе, әлде әйеліңді ызғанып тұрсың ба? Тарт қолыңды. Маған ешқашан ей деп сөйлеме. Керек болса өзім ақ кетем. Сағит! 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 Қайда кетті? Қане, кіріңдер. Кіріңдер. Мынау енді сендердің пәтерлерің. Міне қараңдар. Мынау жатын бөлмелерің 15 шаршы метр. Ал мынау қонақ бөлмесі. Қонақ бөлмесі кең, жарық, қараңдар. Қандай әдемі. Мына жерде өмір сүрудің өзі бақыт емес пе, а? Қалай? Иә. Иә, мінекей. Жақсы ғой. Кең екен. Журфакты бітірген соң Кастактағы редакторлық жұмысқа жолдама алдым. Әсі екеуміз өзімізше еркелетіп Санта Кардона деп атайтын Кардона көшесіндегі жатаған үйден бір бөлме жалдадық. Бір жылдан соң мені Алматы телестудиясы шақырды. Кешікпей бізге алғаш пәтер бөлді. Жаным, мен сені сүйем. Профессор Жолдас Базанова Кеңес одағының ішкі саясатын атап өтті. Барлық мемлекеттік халықтар достығы жайлы айтты. Бірінші орында Мұхтар Әуезов. Жұмшардың екпіні еңбеккері Ирина Шахова. Кірпіш зауыттың жұмыскері Косов. Қазақ сырының халық әртісі Айманов. Барлық кеңес халқымен бірге жаңа соғысқа қарсылық білдіріп, Қазақстан еңбекшілері қол қойған хат әлем кеңесіне жіберілді. Телевидениеде жұмыс істеген соң мен үйге кеш қайтатын болдым. Асияны жалғыз қалдырмау үшін өзіммен бірге түрлі түсірімдерге алып жүруге тырыстым. Біз ол жылдары театр қойылымдары мен концерттерге жиі баратынбыз.
Ералин! Ералин! Сіз бе Ералин? Тұрыңыз. Не болды? Үйіңізге барыңыз. Мұнда не ғып жатырсыз? Қыз туды. Қыз? Қыз нес? Асия қалай? Айтып тұрмын ғой сізге. Үйіңізге барыңыз. Қайта туғанына рахмет айтыңыз. Не болып қалды? Жағдай қалай? Түстен кейін келсеңіз, барлығын дәрігерлер айтып береді. Ең басты екеуі де тірі. Дәрігерлер? Өзін шақырып жіберіңізші. Айғайлай бермеңіз. Ол бәрібір сізді естімейді. Оған дәрі егіп жатыр. Одан да қант пен сүт қатқан шай алып келіңіз. Әйеліңіз әлсіз екен. Шай ма? Қазір. Қазір алып келем. Сол күні бас дәрігер босанудың өте ауыр боларын, әйелімнен де баламнан да айырылуы мүмкін екенін ескертті. Әйтеуір дәрігер қолдан келгенінің бәрін істеп, Әсиям мен жаңа туған періште қызымды ажалдан арашалап қалды. Әсия, міне алыңыз, бас жағын ұстаңыз, ақырын, мінекей, өте жақсы. Мынау сізге. Рахмет, абайлап жүр қызым. Жақсы, дәрігерлердің айтқан ескеріп жүр, сіз де ұмытпаңыз. Неге жылайсың, қайта қуанбайсың ба? Маған енді бала туа алмайсың деп. Саған қобалжуға болмай, жылама. Болды, мен бәрін білем. Рахмет сізге. Сау болыңыз. Алдарыңнан жарылқасын. Аман болыңдар. Қанияш. Мен қызымның есімін Шахар деп қоям. Шахар. Шахар. Әсия жан, білесің бе? Иә. Қызымызды ешқандай ұлға айырбастамаймын. Армиядан кейін Сағи менің қасында Албантыда қалғысы келмеді. Ауыл оралып, туған үйдің түтінін қайта түтетті. Өзі машина трактор станциясына жұмысқа тұрды. Кейін оны бізге қалаға көшуге зорға көндірдім. Ол ауылдағы үйге қарауды мұсаға табыстап Алматыға келді. Оны АЗТМ-ға жұмысқа кіргіздім. Саныч! Саныч, қараңызшы. Мынау дұрыс істемейтін сияқты. Босап қалыпты. Қане, берші. Бәрі дұрыс. Оны қысып тастадыңыз ғой? Бізге жоспарды орындау керек, басқасын не қыласың? Жоспарды орындамасақ, зауытымыз сияқсыз қалады. Темір өзақ орнын табады. Қайдағы орны? Қолданылмастан қоқысқа тасталама? Әй, данышпансыма. Мұның кесірінен адамдар өлсе не болмақ? Таранов, бер кел. Мына мылжыңның орнына тұрш. Менің інім еш жұмысты табандап ұзақ істей алмады. Өйткен турасын айтатын, шыдамай кететін. Сондықтан бастықтарға жақпайтын. Зауыттан кейін оны облыстық газеттегі өзімнің курстасыма жүргізуші етіп орналастырдым. А, қайда? Қызым? Шана жерге қойсам болады ма? Әкең кел. Танымайды ғой. Қалай жағдай? Сағи ағаң келді. Бізбен бірге тұрады. Жатақханадан шығып кетті. Ана ескі жатақханадан шығып кеттің. Политехқа оқуға түспекшін. Түскеннен кейін жатақханаға кетемін ғой. Енді сен ренжіме, е? Енді не істеймін?
Алматы 7 жылдықтың 4 айының жоспарын 6 күн ерте орындап шықты. 60 миллион рубльді құрайтын өнімді жоспардан асырып өндіріп шықты. Қазақстан орталық комитетінің хатшысы Өзбекәлі Жәнібеков, Кеңес одағының екі мәрте батыры Талғат Бегелдинов, білікті механизатор тың егеруші Виктор Дубинин, Қазақстан магниткасының көрікшісі Нұрсұлтан Назарбаев бәріміз өткенімізді мақтанышпен еске алып, болашақты арман еттік. Жолдастар, сіздерге бүгін қуанышты хабарды жеткізгелі отырмын. Кеңестік Қазақстан бағдарламалар жиынтығы үшін тележурналист Ералин Мәди Абылайұлына Ленин комсомолының сыйлығы беріледі. Құттықтаймын. Рахмет. Көресің, мен одан да асып түсім. Жарайсыз. Құттықтар. Сәлеметсіз. Қазақстанның жаңа тарихын жасаушылардың біріндей сезіндім. Бір жолы мен ашаршылық жылдары жайлы хабар дайындадым. Бірақ сол хабардың кейіннен өзіме соққы болып тиерін. Ол кезде білмеп едім. Әсен, мәдиге хабарымды келе жатыр, кел көрейін. Отыра қойтыңыз. Басталды ма? Міне, басталды. Колхоздарға біріксе, 1930 жылы 50%-ке, 1931 жылы 65%-ке жеткізілді. Өрескел саясат нәтижесінде жергілікті орындар ойларына келгенін істеді. Олар тауық пен тауыққа босқызды. Елді ашаршылық жайлай бастаса да, орталыққа ет пен астық жинау тоқталған жоқ. Азық түлік, ет, астық, жүн, мақта тапсырмағандар сотталды. Кей жерлерде арқандарды тарқатып, киіздерін жүн орнына тапсыртты. 1930 жылы Балқаш ауданында 300 мың бас мал өткізуге тапсырма берді. Неге тоқтап қалды? Алло. Мәди Ералин сіз бе? Иә, Мәди Ералин сіз тыңдап тұр. Ертең сағат 10-да партияның орталық комитетінің 43-ші кабинетіне келуіңіз керек. Жақсы. Ертең сағат 10-да келем. Ұқтым. Мәди, не болды? Түксін сен бұйырмасын. Орталық комитетке шақырып жатыр. Амансыз ба? Шақырып бедіңіз? Ералин, бұл қалай болғаны?
Сіз қызметтік жағдайыңызды пайдаланып, басшылықпен кеңесіп алмастан бұрын ұжымдастыру жылдары партияның рөлін қаралап хабар шығарып, оны эфирден көрсеттіңіз. Мұны неге істедіңіз? Мұндай қадамға нендей оймен бардыңыз? Бұл мен емес. Кинохроника ғой. Болған оқиғаны куәгер баяндаған. Куәгермен өзіміз сөйлесеміз. Біздің партиямыз халық үшін құрылған. Қазақстанның болашағы үшін жұмыс істеп жатыр. Ал сіз болсаңыз, бағдарламаңызда аштан өліп жатқандарды көрсетіп тұрсыз. Мұны қалай түсінуге болады, коммунист Ералин? Бұл болған оқиға ғой. Аштық болды, менің анамның отбасында қырылып қала жаздады. Әреңтер қалды, бүкіл елдің басында болған жағдай ғой. Әлі ештеңе түсінбегенсіз бе? Біз болашағымыздың қамын ойлап жүрміз. Ал сіз болсаңыз, өткен күннің ақтаңдағын шығарып отырсыз. Мұндай қылық үшін бұрынғылар атып тастайтын, қайта жолым болды дей беріңіз. Сіздің орныңызға сенімді адамды қоямыз. Ал сіз партия жиналысында сөз сөйлеп, өз бағдарламаңызды жоққа шығарасыз. Меніңше, партия ұйымы дұрыс шешім қабылдайды. Біздің бөлім сізді партиядан шығару жөнінде талап қойды. Қалайша? Бірақ бұрынғы еңбегіңізді бағалап, қатаң сөгіс жариялауымыз мүмкін. Мұның бәрі партия жиналысында сіздің қалай сөйлегеніңізге байланысты. Ұқтыңыз ба? Иә, ұқтым. Менің кінәм не? Оның бәрі шындық. Кинохроника ғой. Қалай түсінбейсің сен? Мәди, беден қызметте жүрсең де білмесің, қалмайды осы сенің. Шаруаларың бәрі неге ойлап жасамайсың? Енді ұшын сен маңдайынан сипамайды. Әлде орден тағат дедің бе? Тым болмаса біз неге ойламадың? Қызыңды неге ойламадың? Ертең апарып қамап тастайды. Сонда біз қайтпекпіз. Ол үшін қамайтын заман өткен. Ондай сөз не керек? Құдай сақтасын. Тартшы аяғыңды. Бар да кешірім сұра. Бар да шындық. Не үшін кешірім сұрау? Шындықты қайтесің. Бар кешірім сұра. Не үшін? Бар дейім саған. Ол не үшін кешірім сұрайды? Ашаршылық сұмдығын елдің бәрі біледі. Түрлеріңе қараңдаршы, түрлеріңе! Ақыл естерің дұрыс емес сендердің. Ертең аппаратта қамап тастайды, қысырып тастайды, жұмыстарынан шығарады. Сонда не бола? Ол айтпағанда кім айтады шындықты? Бар да ұйықта сен. Бұл сенің шаруаң емес. Бар ұйықташы. Біз Алматы студиясының телеарнасын идеялық жағынан пісіп жетілген ұйым ретінде танимыз. Біздің партиялық ұйымымыз Астанадағы шығармашылық ұйымдардың арасындағы ең беделдісі болып табылады. Бүгін осы отырғандарыңыз түгелдей партия мүшесі Ералиннің жағдайын екшеп текшеп әділ шешім шығаруларыңыз керек. Партия орталық комитетінде оның коммунистке тән қылық көрсетпегені жайлы пікір қалыптасып отыр. Ералинді ортаға шығарып, оның ой пікірін тыңдайық. Ералин, бершік. Иә. Yeah. Келіңіз, жасқанбаңыз. Мен өз кінәмді толықтай мойындаймын. Кешіріңіздер мені. Сіздерді ұятқа қалдырғаным үшін кешіріңіздер. Өз ұйымымды жерге қараттым. Және кешіріңіздер. Тоқтаңыз. Сіздің бар айтқаныңыз осақ па? Бүгін сіздің тағдырыңыз шешіліп жатыр. Бағдарламаңызды
қалай бағалайсыз? Біз үшін маңыздысы сол. Мұндай бағдарлама эфирге қалай шығып жүр? Жолдастар, мен өз қызметімді асыра пайдаланып, және басшылықтың келісімінсіз шындыққа онша сай келмейтін бағдарламаны эфирге шығардым. Өтірікке толы деңіз? Е. Жалған. Алдарыңызда кінәмді толық мойындағанымды ескере отырып, партия қатарында қалдыруларыңызды сұраймын. Мәди, сен не айтып тұрсың? Мәди, айтшы, осылай деуге қалай сенің аузың барады? Мұның қалай сенің? Тек шындықты көрсеттің деп айтқан өзің едің ғой. Мынауың мас қой. Шындық екенін осы жерде отырған кісілер түгелдей біледі. Неменеге тайсақтап кешірім сұрайсың? Одан да Ералин деген. Ералин. Есінен адасқан бөзі? Әлде жиналысымызға бөгет болғыларың келе ме? Ералинді партия қатарынан шықсын дегендер, қол көтеріңіздер. Кім қарсы? Жақсы. Бірақ қалай болатынын біз шешеміз, Ералин. Рахмет. Рахмет, жолдастар. Мәди қайда? Мәди ұйықтап жатыр. Інісі келді деп айтты. Ұйықтап жатыр дедім ғой. Мәди. Баланы оятасың. Мәди қайдасың? Шай бар ма? Мен Мәдимен сөйлесейін дегем. Саған айттым ғой шақырағанда. Сағи, түріңе қарашы, ойласаңыз, сағат неше екен білесің бе? Неше болса да мейлі, шақыр, шай ішеміз қазір. Баланы оятасың, ұйықтап жатыр. Айтқанды неге ұқпайсың, шақыр. Аға. Не болды? Аға. А? Сенімен сөйлескім келеді. Сөйлеспеймін мен сенімен. Жиналыста масқара қалғанымен қоймай, ішіп келгенің не? Менің жан дүнием ауырып тұр. Жаның ауырса ұйықта бар. Сен бүгін мені сатып кеттің. Кім? Сен. Мен бе? Сағи жатып. Ұйықтамаймын, мен сендерге балам ба барып ұйықта дейтін. Мені мастеп тұрсыңдар ма? Айғайлама, баланы оятасың. Немене сенің балаң әулем екен, бала жағының өздерінің. Тарт қолыңды жібер, кімсің? Сен мен жолқылайтын. Бар. Қорқақ сен жүрек. Сен де еркек дейді ау, бар әйеліңе тегіне барып жасырың. Сен жақсы көрісің ғой әйелдің етегіне жасырынғанды. Кетсем кетіп тұрсың сен. Ұр өліңді. Немене, жаның жайдап сен ұра бер. Сен де еркек дейді ау, еркек емессің, сен естің. Бар! Әйеліңнің етегіне барып жасырын! Жасырын! Кет! Кетсем кетем! Немене, сен еркек емессің, сен естің. Сау болғаныңды қабырғаға бірақ жабыстырар е. Сен сатқынды жасап, әкеміздің өсиетін аяққа таптадың, табансыздық таныттың. Сөйтіп мен партия қатарында қалдым, бірақ бауырдан айырылдым. Телевидениедегі жұмыстан өз еркіммен кеттім. Жұмысы жүріп-жүріп, балалар журналына редактордың орынбасары болып орналастым. Республикалық баспаларда істедім. Мақалалар, хикаялар, әңгімелер, деректі фильмдерге сценарийлер жаздым. Бақытты болыңдар. Бірнеше кітап шығарып, жазушылар одағына қабылдандым. Сағи бізбен жанжалдан кейін Целиноградқа қайтыпты. Сондағы Селин Селмаш зауытында слесар болып істеді. Ол кезде бауырымды енді көре алмасымды білдім бе. 1985 жылы туған ауылымыз Тастөбеге кетті. Содан кешікпей жалғыздықтан жүрек талмасы ұстап қайтыс болдым.